Халал стандарты деген не? Оны ұлттық аккредиттеу орталығы департаментінің бағалаушысы Бағлан Құттыбаевтан білетін боламыз. Амансыз ба? Студиямызға қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сонымен өндірісте халал стандарттарына сәйкессіздік анықталған жағдайда қандай шаралар қолданасыз? Жалпы халал стандарттары дегеніміз не елімізде? Негізінде қазіргі заманда осындай халалға өте маңызды мәселе, оны өте қызығушылық тұрғылардан көрсетіліп жатыр. Сондықтан халал мәселесі өте маңызды біздің қоғамда. Сондықтан сіз айтып жатқандай стандарт мәселесі ол нормативтік құжат, бәріне бірдей тұрақты бірыңғай құжат. Сол осындай құжаттардың ішінде жалпы талаптар қойылады. Соның ішінде халал мәселесіне де қойылатын жалпы талаптар. Егер де осындай нормативтік құжаттардың сәйкессіздігі білініп жатса, оны ерекше шаралар қолданады. Мысалы, егер де тұтынушылардың бір өзінің талаптары болып жатса, тұтынушылардың бір өзінің нелері көзқарастары өзгеріп жатса, сонда ғана қолданатын шара ол түзетілу ретінде жүргізеді және іске асырылады. Ол жаңа айтылғандай нормативтік құжат бәріне бірдей болып есептеледі. Құжаттың ішінде жалпы талаптар, халал мәселесіне қойылатын жалпы талаптар бекітілген және ол іске асырылады. Жалпы құжаттар деп айтып қалдыңыз. Қандай құжат керек, нендей сертификаттар қажет, соны бір нақтылап айтсаңыз. Сертификат дегеніміз ол негізінде жаңағы айтылған нормативтік құжатты растайтын нәтижесін көрсететін құжат. Ол құжатты кім береді? Ол құжатты құзыретті сертификациядан, аккредитациядан өткен сертификаттау органдар береді. Ол ондай іс-әрекетке бару үшін біз ұлттық аккредиттеу орталығы осындай сертификаттау орталықтарды аккредитациядан өткіземіз. Сонда ғана ол осындай шара іске асырылады. Егер де аккредитациядан өтілмеген болса, ол әрине аккредитациядан өтпеген, мойындалмаған іс-шара болып есептеледі. Жаңа тілшіміздің дайындаған бейне материалында айтылды, елде халал стандарты берілетін бір ғана ұйым аккредитациядан өткен деп. Қазір сәтте ұлттық аккредиттеу орталығы мынау Қазақстанда аккредитация жұмысын жасап жатыр. Соның ішінде аккредитацияда да халал аккредитациясы да бар. Осы бізде негізінде біздің жұмысымызда аккредитациядан өткен бір орган бар. Оның жұмысы да реттелінеді. Аккредитациядан өткеннен кейін ол үлкен бір реестрге кіргізілген. Сонымен қатар тағы басқа органдарда осындай қызығушылық танытып жатыр. Өте маңызды мәселе болғандықтан осы аккредитация арқылы осындай халал мәселесі біздің нарықта осындай жұмыстармен реттелінеді. Сонымен қатар ресми тіркелмеген орындарда бұл құжатты ұсына алады екен. Енді оны жай тұтынушы қайдан біледі? Бұл ресми тіркелген, аккредиттелген ұйымнан алды ма, әлде жай өзінің ұсынып отырған басқа жерден алды ма, қайдан білеміз? Негізінде техника реттеу саласында орынсыз жағдай алу мүмкін емес. Негізінде әр өнім, тамақ өнімдері болсын, әр өнім өзінің расталған құжатпен жүреді. Ол расталған құжаттар соның қатарында сертификация деп те аталады. Сонымен өнім тағамына қосыла халал мәселесі де көрсетілуі мүмкін. Сондықтан халал мәселесі осында тұтынушыларға өзінің жаңағыдай ресми жолмен көрсететін алынған сертификаттар өзінің бір реестр тізілімінен қарауға сондай мүмкіндік бар. Ол ресми тізілім жаңағы айтылған аккредитациядан өткен органдар ғана өзінің жаңағы реестрлерін шығару мүмкін. Содан қай кезде олар шығарады, тек қана аккредитациядан өткеннен ғана шығару мүмкін. Егер де аккредитациядан өтпеген тағы басқа органдар осы халал мәселесімен айналысатын болса, әрине ол орынсыз нәрсе. Ал осы сертификатты алу тауардың құнына әсер ете ме? Сертификат алу әрине тауар құнына ол әсер ету мүмкін де, ол қай жағдайда. Мысалы, жаңа біз айтқандай сөздің басында халал ол қосымша ұсынылатын еріктегі сертификаттау болып табылады. Жалпы мынау тамақ күнделікті бізді қолданып жүрген тамақ өнімдері
ол жалпы қауіпсіздік саласының сол қауіпсіздік талаптарға сай болу керек, санитарлық тазалықтан өту керек. Сонымен қатар үстіне халал мәселесі қосылады. Егер де бұны аталған талаптардан қауіпсіздік мәселесінен немесе санитарлық тазалықтан өтпей халал мәселесіне кіретін болса, енді әрине ол орынсыз болады. Сондықтан жаңа өзінің құндылығына қосатын әсері өте көп деп ойлаймын. Балам мырза, жалпы біз сертификаттау жайлы айтып жатырмыз. Енді халал өнімдерін өндіруде қандай инновациялар мен технологиялар қолданылады және лабораториядағы ғалымдардың, мамандардың біліктілігі қаншалықты мықты олар? Алдына келген тамақты нағыз зерттеп, зерделейтін солар ғой, аққарасын анықтайтын. Сол жөнінде айтсақ, сапасына жалпы технологияға. Халал мәселесі, қазір біз айтып жатырмыз, халал мәселесі ол тек қана тамақ өніміне де қатыспайды, жалпы ол кең мәселе. Енді тамақ мәселесін айтатын болсақ, біз тамақты айтайықшы. Тамақ мәселесін айтатын болсақ, бұл тамақ мәселесі жаңа айтылғандай ең біріншіні қауіпсіздігі тексеріледі, сондықтан санитарлық тазалығы тексеріледі. Егер де осы екі шарт орындалмағанша, бұл халал мәселесіне кіруі мүмкін. Сондықтан жаңа инновациялық технологиялар, жабдықтар осы тамақ мәселесін зерттеу, әрине ол жаңа озық технологияларды қолданады. Онда ешқандай айырмашылығы жоқ. Мысалы, халал мәселесін зерттеу үшін оны дәл сондай технология қолдану мүмкін, және озық технологияларды қолданса да өте маңызды керек зат. Жаңа әріптесім Шартар Абайдарында айтып кетті, 42 елде осы халал стандарты бар екен. Бір-бірінен айырмашылығы бар ма? Стандартта жалпы халықаралық саудаға жалпы қалай әсер етеді осы халал стандарт? Халықаралық сауда өте қазіргі біздің заманда өте күшейіп келе жатыр. Интеграция мәселесі өзінің әсерін беріп жатыр. Сондықтан айталып кеткен жаңағы халал институттері қазір өзінің жұмысын күшейе бастап жатыр. Сондықтан Қазақстанда өзі мүше ретінде осындай ұжымдарға, осындай стандарт жұмыстарына мүше ретінде, толық мүше ретінде кіріп жұмыстарын атқарып жатыр. Негізінде сол стандарттау институттерінде қолданған, қабылданған, бекітілген стандарттар қабылданатын болса, ол негізінде жаңағы сол мүше ретінде табылатын мемлекеттер бәрі бірдей болып табылады. Ешқандай айырмашылығы жоқ. Бұл қайтаға өте жақсы халықаралық қарым-қатынасқа, жаңағы біздің экономикаларымызға, екі басқа дағы басқа мемлекеттердің экономикаларына жол бәрі бірдей. Бәрі бірдей, тұрақты. Демек, стандарттау институттері өзі бір жеке мемлекеттің стандарты емес. Ол жаңағы айтылғандай, 42 мемлекет дейінсе, тағы басқа мемлекеттер бірігіп бір құжатты қабылдайды, бір құжатты бекітеді. Сол бір жүйеде, сол бір құжатпен жаңағы біріккен мемлекеттер бір құжатпен қолданады. Жаңа инновациялар мен жаңа технологиялар жайында сұрап жатқанымыз, енді нарық болғаннан кейін барлығы бірдей адал емес қой. Сондықтан осы тұтынушылар сертификаттың түпнұсқалығын қалай тексере алады? Негізінде қазіргі біздің заманда түпнұсқасын тексеруге мүмкіндіктер бар. Қазір инновациялық технологиялар жабдықтар өте дамыған заман. Қазіргі оны реттеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әрине, мысалы, тұтынушы жағында қазір тамақ мәселесін алатын болсақ, тұтынушы ол егер де сертификациядан дұрыс талаптарына сәйкес болып өтіп жатса, әрине ол QR-код мәселесі қолданады. Ол сондай технологиялар қолдану әбден мүмкін. Қазір реестрлер тұтынушыға қазір мысалы сайт тағы басқа нелерден табуға болады, сол жақтан көре алады тұтынушы. Ол тұтынушыға ешқандай жасырын мәлімет емес. Әрине, мейрамханаларда осылай қалқайып тұрады құжаттар. Оның біз түпнұсқа екенін, көшірме екенін қалай білеміз енді? Және егер де оның түпнұсқа емес екенін білсек, қайда хабарласу керек? Егер де әрине әр өзінің тұтынушының өзінің құқығы бар, ол құқығын өзін іске асыру үшін әр тұтынушы оны білуі тиісті. Сондықтан бекерден босқа әр өнім сөренің үстіне жата бермейді. Сондықтан сертификациядан өткені ғана нарыққа шығарылады. Ол халал мәселесін айтпаған кезде, жалпы тамақ мәселесі. Сондықтан күнделікті біз қолданып жүрген тамақты да ол қауіпсіз деп есептеуге болады. Соның үстіне қосатын халал мәселесі де осымен қатар.
егер де тұтынушы осы мәліметті білем, зерттейм, анықтайым деген мәселеде, ол ешқандай жасырын мәлімет емес оған. Қайда хабарласып ол болады? Хабарласқан кезде әр өзінің өнімінің көрсететін, мысалы, нелері, белгілері бар, таңбалары бар. Сол таңбаларда көрсететін ақпарат бар. Жақсы, рахмет. Студиямызға келіп біршама сұрақтарымызға жауап бердіңіз. Бізде қонақта болған ұлттық аккредиттеу орталығы департаментінің бағалаушысы Бағлан Құттыбаев болды. Қазір арнамызда жарнама, одан кейін жалғастыратын боламыз. Алыстамаңыздар.